Қоқыстың ортасында алған Қарағанды тұрғындары облыс әкімі Жеңіс Қасымбековтен көмек сұрайды. Тұрмыстық қалдықтың қасында тұрып, видеоүндеу жолдаған жазбаларын тұрғындар әлеуметтік желілерге жүктеп жатыр. Тіпті жұмыс басты әкімнің уақыты болса, азаматтар облыс басшысын тұрмыстық қалдықтар үйілген аумаққа өздері алып баруға дайын. Осылайша облыс әкімі жауапты мамандарға тиісті тапсырма берсе деп өтінеді. Дворянское гнездо. Нестационированная свалка. Шашылған қоқыстың ортасында өмір сүріп жатқан тұрғындар кейде далаға шығудан қаламыз дейді, өйткені жаз бойы жиналған иттердің өлекселерінен шыққан жағымсыз иіс ауаға тарап демалу мүмкін болмай қалатынын айтады. Барлығы бұл қоқысты ешкім тазалаған жоқ әлі. Осы қоқысты тазалау керек. Талай бардық әкіматқа, іштеме істелінген жоқ. Құрабешәне жасайды. Әкімдік өкілінің айтуынша, қоқыстың жиналып қалуына тұрғындар кінәлі. Олар уақытында қоқыс тазартушыларды шақырмаған дейді. Бірақ шенеунік бұл арада тұрмыстық қалдықтарды келесі аптада шығарылады деп уәде берді. Күнгейдің шетіндегі жатқан жана қоқыс ол шығарылады. Осы апта, ендік аптаның басына дейін оны бітіреміз. Егер де оның несі аз болса, егер де көп болса, ол ендік аптаның ортасына дейін шығып кетеді. Атқа мінерлердің сөзінше қалада жалғыз қоқыс полигоны бар. Жұрт заң бойынша сол тиісті орынға төгуі қажет. Егер заң талабынан ауытқыса, әкімшілік кодекстің қалалар мен елді мекендердің аумақтарын абаттандыру қағидаларын бұзу бабы бойынша 50 мың теңгеден астам айыппұл төлейді. Диана Сапарқызы, Данил Тарасов, Информбюро, Қарағандыдан.